Турагенттік тақырға отырғызды. Атырауда шетелдік демалыс үшін миллиондап ақша салған тұрғындар сан соғып қалды. Ал туристік агенттік башысы қомақты қаржыны қалтасына басып, Алматыға тайып тұрған. Демалыссыз қалған атыраулықтар қаржысын қайтармақ түгілі қылмыстық істің жүрмей тұрғанына наразы. Олар шағым айтуға прокуратураға жиналды. Назерке Серікбай болашақ жолдас екеуі балайын Египетте өткізбекші болады. Туыстары тойларына тарту ретінде 720 мың теңгеге тур сатып алып берген. Алайда жас жұбайлардың бұл арманы орындалмады. 26 тамыз күні екеумізге телефон соғып, яғни турагент соның менеджері бізді қалдаған адам телефон соғып, біздің ешқайда да ұша алмайтынымызды, ақшамызды қайтарылмайтынын, директоры, бұл турагенттіктің директоры ақшамызды алып, Алматыға кетіп қалғанын айтады. Назеркеден бөлек 30 шақты атыраулыққа Infinity Travel M деп аталатын туристік агенттік теңіз жағасында қыздырынуды емес, прокуратура табалдырығын тоздыруды сыйлап кеткен. Агенттікке алданғандар құзырлы орган заңды белшеден басқан агенттік басшысын жауапқа тартудың орнына істі қысқартып тастады деп ашулы. Три месяца должны были вылетать в сентябре. Біз үш ай бұрын сатып алдық, сол уақытқа еңбек демалысын алдық, 1 100 000 теңге ақша салдық. Қолымызда чегіміз, келісім шартымыз бар. Бейресми ақпараттан істің жабылғанын біліп отырмыз. Тергеуші қаулы туралы түсіндірмек түгілі хабарламада жібермеді. Бұл қаулымен келіспейміз. Екі талап, либо жана Марта нам дейтін кісі бізге ақшамызды қайтарады, ол 25 миллион теңгеден астам сумма, одан да білмей жатқан адамдар көп. Либо түрмеге отырсын. Минимум 10 жыл алып кетсін. Әлеуметтік желдегі жарнамаға қызығып, демаламыз деп дәмеленгендер турагенттік басшысыз деп үйіне де барған, тірі жан таппаған. Тергеу азаматтық тәртіпте қаралуға жатады деп, қылмыстық істі тоқтату туралы шешім қабылдаған. Ал прокурорлар арыз түскен соң қайтадан тергеуге жіберіпті. Қазір қылмыстық кодекстің 190-шы алаяқтық бабымен іс тергеліп жатыр. Арыздың және қылмыстық істің зерделеу нәтижесімен және де тұрғындардың жәбірленушілердің арыз шағымдарымен қылмыстық іс тоқтату туралы шешімнің күші жойылып, қосымша тергеп тексеруге жолданды. Тергеп тексеру нәтижесімен қылмыстық іс бойынша түпкілікті процестік шешім қабылданатын болады. Прокурорлардың мәліметінше турагенттік 2018 жылы ашылған, қазір жұмысы тоқтап тұр. Әзірге 30-дан астам жәбірленушіге 30 миллион теңгеден астам шығын келгені белгілі. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.